Ассаляму алейкум, құрметті оқырмандар, бүгін сіздермен осында жүйіп жұмсақ мамықтай болып шығатын тәтті бәліш пісіретін боламыз. Кейде үйде сүтті пісірген кезде іріп кетеді, соның сүзбесін алып, суынан осындай булочканы ашытып дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көруді ұмытпаңыз. Экранның арғы жағында ірітілген сүтті қалтаға құйып, сүзбесін бөлек алып алған едім. Бұнау суы, үстіне ыстық су құямын, кішкене жылы болу үшін, себебі бұған ашытқы қосамыз жақсы көтерілетін болады. Одан кейін құмшекер қосуды ұмытпаңыз, себебі тәтті болып шығады. Тұздан азғантай қосып жіберіңізде, жақсылап араластырып жіберіңіз. Онда еліктің көмегімен өткізіңіз, немесе осы сито арқылы жұмсақ қамыр илеңіз. Арасында сары майды құйып тұрыңыз аздап, осылай жұмсақ күйінде видеода көрсетілгендей етіп, қайта-қайта шайқап илейтін болыңыз. Міне тура осылай істейтін болсаңыз, сіздің булочкаларыңыз тура базардікіндей сияқты, заводтікіндей сияқты жұмсақ болып шығады. Көрсетілген сармайдың барлығын бірден құйып жібермей, арасында-арасында осылай қосып тұрыңыздар. Себебі қамыр қатты қолға жабысқақ болып келеді. Кішкене қолыңызға жабыспай қалған кезде ғана бетін жауып, көтерілген уақытқа дейін қалдырамыз. Мен 40 минутқа қалдырдым. Міне қандай әдемі болып шықты. Қамырымыз сондай былқылдақ болып тұр. Енді бұлардың әрқайсысын кішкентай бөліктерге бөліп аламыз. Жақсы жұмыс істеу үшін қолыңызды кішкене сулап немесе майлап жіберсеңіз болады. Мен әр бөлігінің өзін 100 граммнан өлшеп алдым. Ал сіз менің YouTube каналыма подписаться етуді ұмытпаңыз және қоңыраушаны басып қойыңыз, сонда мен келесі видеоларды жіберіп алмайсыз. Противенге араларын ашық етіп қалдырып, 5-10 минутқа бетін жауып қойыңыз, жақсы көтерілетін болады және ары қарай жұмыс істеу оңай болады. Сол аралықта біздің сүзіп алған сүзбеміз, оған жұмыртқаның сарысы және кукуруз крахмалы, егер ол болмаса, ұн қоссаңыздар да болады, құмшекерді қосып, жақсылап араластырып жіберіңіз. Бұл жерде мен сметана қостым, яғни қаймақ. Қаймақ болмаған жағдайда сіздер майонез қоссаңыздар да болады. Негізі сүзбенің қасына кез келген нәрсені қосуға болады. Мысалға мен жүзімді қостым, жаңғақ немесе өрдік сияқты я суға фруктыларды қосуға да болады. Енді бір келкі масса болғанша жақсылап араластырып алыңыз. Міне қамырларымыз кішкене көтеріліп жұмсақ болып тұр. Енді жаңағы жұмыртқаның ақуызына, қалған ақуызына стаканды батырып, осылай қамырдың ортасынан басыңыздар. Ортасы ойық болып қалу қажет, сол ойық жеріне біз дайындап алған жаңа салмамызды, сүзбелі салмамызды салатын боламыз. Әрқайсына бір қасықтан салып шығамыз және осы кезде пешіңізді қыздыруды ұмытпаңыз. Әркімнің үйінде пеші әртүрлі, кейбір кездерде тоғы аз жерлерде, мысалға нанды 300 градуспен пісіріп жатады. Яғни сіз нанды қандай градуста пісіретін болсаңыз, сондай градуста осы булочканы пісіресіз. Яғни 20-25 минутта пісіп шығады. Міне қараңыздар, сондай әдемі болып тұр. Жұп жұмсақ мамықтай. Дәл осы булочканың қамырына ешқандай да творогты қоспай, дәл өзін әртүрлі формаға келтіріп пісіре берсеңіздер болады. Мен кішкене бетіне сахарная пудра, яғни қант ұнтағын сеуіп, дастарханға ұсынды. Менің отбасыма өте қатты ұнады және сіздердің де көңілдеріңізден шықты деген ойдамын. Құрметті оқырмандар, мен осы соңғы уақытта пассивный болып кеттім осы YouTube каналымда. Мен көбінесе Instagram аккаунтта жиі отыратын болам. Сол жерде 1,5 минуттық видеолармен, тез-тез жасалынатын рецепттермен жиі бөлісемін. Сол жерге өтіп кетуді, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Instagram парақшамын тікелей сілтемесін осы видеоның описаниясына белгілеп қалдырдым. Сіздерге арнаған видео рецептім осындай болатын. Ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Нұрбүш Әмірқызы, келесі видеода кездескенше.